Өзен. Таулардан өзен ағар сарқыраған, айнадай сәуле беріп жарқыраған. Жел соқса, ыстық соқса бір қалыпта, аралап тау мен тасты арқыраған. Көңілің суын істен ашылады, денеде бар дертіңді қашырады. Өксіген оттай жанып жануарға өзеннен рақат тауып басылады. Қынарда тәтсіз тұрған тоғайлар да шуылдап жеммен бірге бас ұрады. 10 000 мал айдап өтсең де лай қалмайды, тасыса су бармаған сай қалмайды. Тасыған өзен судың қуатымен көк шығып, шөп бітпеген жай қалмайды. Ел қыстап күн көреді жанығында, дәм болар алуан алуан балығында. Тас таста алтын таста сынамаққа, сонда да аққан өзен қабылында. Құдіретім Құдайымның көресінде, не нәжіс тоқтар өзен денесінде. Арыстан демалуға суға кірсе, балықтар шымшып ойнап терісінде.